Владимир. Бір ғой, ә? Иә. Демек. Сен ана не жақтағы неде жүресің ғой? Барлықтарыңа сәлем, достар, сіздермен бірге мен Әлем. В общем, бүгін осы күні төртінші час болады. Ой, төртінші час деппін ғой, е-мое. Барлықтарыңа сәлем, достар, сіздермен бірге мен Әлем. В общем, бүгін үшінші часты түсірейін деп жатырмыз. Көріп тұрғандай сіздермен мен жұмысқа орналасып алдым. Міне, менің грузовщик машинам. В общем, мен доставка етемін. Міне, және менің қасымда Мейір бар. Так, в общем, мен Барлығыңызға сәлем, достар. Бүгін сіздермен бірге мен және де Әлем жалғастырамыз. Аха. Ал кеттік ал. Мен қазір жұмысына кеттім. Мә, не деген машина, ё-моё. Қазір баратырмын. Ішімен отырайыншы, ё-моё, сыртпен қайдан бар? Қиын екен. Так. Мен қазір қазір доставка жасап жіберейін. Так, мынау артқа қою керек қой. Мен пока что күтейін енді олар. Так. Болдыңыздар ма? Аншы бара беремін, иә? Иә, кеттік ал. О, алатын заттарды алады, кеттік ал. Жұмысшылар бар екен, осылардың. Тоқта мен. Оған где-то бір. Звондай. Алло, алло. Алло, Әлем. Чё там, қалың? Қайдасың? Бля, прикинь, Әлем. Мен жұмыстан шығарып жіберді. Қойшы сен. Ю. Шығарып жіберді дегенде не ғой? В общем, біздің мына сервисіміз бар емес па? Иә, Жұмыс иә. істеп жатқан. Сол, в общем, ана бастығының, чисто біздің бастықтың өзінікі емес екен да. И сол, бастық, в общем, бірдеңесін төлемеген ба, бірдеңе болып, в общем, тартып алды бастықтан. Енді ол сервис жұмыс істемейді. Мә, сонымен қандай жұмысқа кірдің сен қазір? Білмеймін, мен қазір іздеп жүрмін. Мына жақта, в общем, естігемін жаңа балалардың, в общем, грузовик керек андай, типа, грузчик андай, машина, КамАЗбен, в общем, заттар тасып или бензин тасып есің деген. Сонда жүрмін қазір енді, енді сол келдім. Мен қазір қалаға кетіп бара жатырмын енді. Сол. Мен, в общем, сол қазір маған келдім, қазір, в общем, сұраймын, типа, қалай, не, кірем ба, кірмеймін ба деп. Оларға енді срочно керек болып жатыр деген осындай. Бүгін болсын, бүгін алып кететін жүр. Мен. Мә, суға түсіп кеткен ғой, ё-моё. Мен қаладан шықтым. Фокус қой, фокус. Ой, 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 стоп, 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 стоп. Так, мен қазір. Есіктен шығайын. Мә, доставка дей ма? Так, қазір мына Макдональдстың ішіне кіріп кетейік. Енді біз доставка етеміз ғой. Сондықтан біз заттардың бәрін осы Макдональдс, сосын мини маркетке апарып жүреміз. Міне, мә, соғып қалдым, ё-моё. Так. Походу осы жақтан алады. Жоқ, мына жақтан алады ғой деймін. Е, оны осы жақтан алады қазір. Қазір жұмысшылар алып алсын. Қазір мен багажник ашайын. Всё, аштым багажникті. Бізде негізі примерно ақша нормально жиналып қалды, иә? Иә, кішкене жиналып қалды. Бір келесі видеода бір не базарға барамыз ғой деймін, иә? Иә, көріп, бәрі базарда қымбат-қымбат машина алып жүр. Енді көре жатармыз ғой енді. Е, осы видеода баруға да болады негізі. Осы видеоға баруға бола ма не? Енді ақшамыз нормально жиналып тұр, бір арзан арзанға нормальный машиналар табу керек. Так, в общем, кеттік ал, басайық. Так, енді заттардың бәрін алып. Так, бізге қанша, бізге, ё-моё. Қазір мен мә, бензин аз аз болып қалыпты ғой. Қазір заправка барайын. Так, бір жақын қай жақта заправка бар еді? Бір базар жақта бір заправка болды деймін. Кетіп бара жатырмын. Қай жаққа сен, әлем, қазір? Я сол неге, базар жақтың заправкасы бар емес пе, сол жаққа. Жұмыс, иә, бар. Мен как раз сол жақта жұмыс жасап жүрмін, мына жаққа неткен ғой. Қойшы. Иә, Е, сен сен көрейін деп жатырмын, сен жазда жұмыс істейсің дегендей. Көрші, мен сол жақта жүрмін, ана тура базар жақта. В общем, бір прицепті әкеліп тастадым осы жаққа. Қойдым, қазір қойып тастағанмын ғой, соны шығып жатыр. Сол мен базар неге келдім, базар деппін ғой, заправкаға келдім. В общем, ақырындап толтырып жатырмын. Мә, 22. Қазір сен қай жақтасың? Мен уже заправка алып алдым. Артында, артыңа қарасай. Бә, соққан. Мына қиын айдау екен, ё. Бірақ қазір что-то көрген сияқтымын бір рет. Мен мына прицепті қойып тастағанмын, соны мына жаққа шығып бара жатқанмын. Мә, е, мына точно сенікі ма? Біреуден ұрлап кеткен жоқсың ба? Жоқ, ой, мен жұмысқа кіріп алдым ғой. Мә, мына. Жұмыс орнымды көрсетейін ба? Е, е, как машинаны көрмеші. Ма, міне, тоқта, тоқта, қазір дұрыстап қояйын. Мә, достар, смело қой, мына не, мына ішіне отырмайыншы мынаның. Жұмыс орнымды көрсетейін ба? Көрсет, түрін көрші. Так, қазір тоқтан, нормально отырып отверлиться айтып жатырмын ғой енді. Так, ақырын ақырын, ё-моё, управление қиын, блин, ана ішіне сиям ба мен? Сиятын шығасың. Давай, давай, сият. О, осы мынау біздің базар емес па, міне? Осы базардан, в общем, мына жақтан, например, машиналар, заттар сатып алса, соны осы жақтан ашып қойыпты. Осы жерлер ғой, міне, примерно. Күшті, күшті. Көп прицептер тұр ғой, міне. Сосын мен келемін да, в общем, мына жаққа бір прицеп әкеліп тастау керек, әлі жұмыс көп. Мына жаққа сыймаймын, бірақ ішіне мен өзім КамАЗым сыймайды. Қара, сыймайды. Иә, шынымен сыймайды екен. Иә, сол сияқты прицептер, анау мынаулар тұратын дүниелер, в общем. Ал мына автобустар болса, олар әйтеуір тұрған дүниелер екен, түсінбедім, сұрамадым мына автобустар. Ал мына машиналар, в общем, біреу бастікі, біреу келген клиенттардікі, в общем, бізден, в общем, мына жақта бензин, анау мынау сатып алады или, в общем, не майлар, анау мынау, ондай дүниелер, в общем. Күшті, күшті. Рыноктың, ана базардың қасына ашып қойған ғой әдейі ше. Иә. Мен машинамды қарашы, ойнап тұр ғой менің машинам. Ойыншық қой менің машинам сенің алдында. О. Кстати, мен не, грузовичктің несіне кірдім мен. Е, байқадым, байқадым, ана кезде не төгіп жүргенің ғой. Е. Машинаның есігін. Қой, мен шығайын енді. Или Е, жұмысқа барайын ары. Көп мен көп прицептер. Совсем ауырып кетеді КамАЗ. Мен не істеп тұрмын? Дірілдеп тұрмын ғой кәдімгідей. Давай, түси. Түсе алмай жатырмын, ё-моё. Ана ремень шеше алмай тұрмын мен. Ой, ё-моё, сенде бір. Ей, түсші, ё-моё. Е, ремень түсе алмай тұрмын мен. Ремень кәдімгі выдержать етіп тұр ғой, ё. Ё-моё. Вот мен мына жақта қаламын мен. Ой, ё-моё, ремень әлі баста. Достар, в общем, таң атты. Қазір біз тамақ ішіп алдық. Енді біз базарға барайын деп жатырмыз. Короче, в общем, машина көрейік деп жатырмыз. Ал, досым, кеттік па? Ой, ё-моё, мына жақта. Жүр ма мұнда? Жатып алып айтсайшы. Комбо бәрі өшіп тұр. Болып кеттік. Ал, кеттік, басайық. Давай. Ох, ё-моё, шығасап қадалып қалдым. Мә, шығасап қадалып қалған ғой, прикинь. Е, ондай емеспін ғой мен. Ой, Е. ёшкин, машина қайтып бара жатыр. Не жағдай, фонарыңды жақты, ремень тақтың ба, в общем? Иә, мен ремень обязательно тағамын ғой. Білмеймін, мен просто падалып артта қалып қойдым сенен. А, Е, не болып жатыр? Мен басып отырмын 14-тің. Ой, 14-ға сөз жоқ қой. А, бірақ сенікі мықты болу керек қой. Сенікі приора ғой. Тем более жаңа, менікі ескі. Мә, мен, достар, в общем, қалаға жеттім мен әрең дегенде. Кәдімгі Макдональдс мына жақта күтейін енді. Так. Қазір қайда жүр картада? Е, сен қайдасың, е, Мейір? Базар жақта мен, келсек базар жаққа. Мә, уже базар жаққа жетіп алғанмын, прикинь. Е, қалай, мен вообще сенен көрген жоқпын ғой. Так, қайсы жол базарға жақын деп ойлайсыз? Так. Көпірмен барасың сен, Макдональдс жақта. Мен сол жақтан, сол жақта күтіп тұрмын сені. Мә, Машинаны заправить етіп отырмын да, заправкамда аз ақ қалыпты ғой, ёкала, мына не жағдай енді? Мә, менікі қатып жатыр ғой ана. Заправка. Шықтым. Мен айналып жатырмын бір жолды ше. Қай жерде жүрсің, е? Білмеймін, бір жақта жүрмін. Е, мен Макдональдстың артына кетіп қалдым ғой. Макдональдсқа баршы, Макдональдсқа. Мен и так Макдональдстамын ғой. Блин, сен айтпақшы, сен білмейді екенсің ғой, ё-моё. Жүр, берге, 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 мен шықтым ғой мен. Қайсысы? О, давай, давай, қайсысы? Жүр Қайсысына мында. жүрейін? Тьфу, ё-моё, мына Жигули алдымыздан. Сенің. Сейчас, тоқта, тоқта. Э, тоқта, тоқта, э, тоқтап қалады. Ема. Мә, е, анда бір машина сатып отыр бір теңгеге. Прикинь? Теңгеге? Е, алайық па? Что за машина? Е, білмеймін, бір жынды машина, қазір аламын енді. Ала сал, ала сал. Е, қайда, қайда? Е, Роллс Ройс дейді. Айбай, достар, бір теңгеге сатып алдым мен. Красавчик. Айбай. Офигеть, сен Роллс Ройс сатып алдың ба бір теңгеге?